Gəncənin şəhərində prezident qəbul olundu. Çox sağ olun. Bu yaxın arada prezident gəlir. O salamat olsun. Soğuşun bütün hakimlər, bəzi sotlarlar jinal. Buna qəbul olunan istəyi var mı? Keyin qaldırıb olur. Неге алдын ала хабарламайды енді? Шықсында ол жаңа келген жоқ шығар. Жоқ, біз енді чатта шығыдырмыз ғой. Шықсында ана жерге сөйтіп айтсын өзі. Жоқ, мен жібердім. Сіз өзі шықсын жауап берсін. А неге алмайды? Ертерек айтуға болмас па еді? Алыстан келгендер бар ғой. Бүкіл жұмысымызды қалдырдық. Алыстан шықпайтын кім еді? Бүгін Мәскеуден келгендер қалдырды. Жоқ, Тараздан келді. Алты баласы бар. Тараз қаласынан келді. Өзіңіз таныстырасыз. Специалист не айтты сонсыз? Аты жөнін сұрасаңыз. Ресми сол кабинет арқылы жіберсінші. Қараңыз, сізге айтқан председатель келіп өзі түсіп келіп айтты. Енді халыққа түсіп айтсын енді. Халыққа түсіп келіп айтсын. Толық аты жөнімді айтшы. Аты жөніңіз кім сіздің? Кім? Қатты айтшы. Сіз кім боласыз? Себепсіз отложка жасауға болмайды ғой. Біз қаншама дайындалып келіп отырмыз. Алдын ала хабарлау керек қой. Біз басқа да кеше бүгін 15-ке тағайындалып деп айтылды. Біз дайындалып келдік. Мен қорғауымдағы азамат қаскелең жақта тұрады. Екі егіз жаңа туған баласы бар, одан кіші төрт кішкентайы бар. Ауырып жатқанына қарамастан келді. Енді ондай себепті алдын ала хабарласа, олар келмейтін еді да. Пристав мырза президентке келетін. Жеті баласын қалдырып келіп отыр ұзынағаштан. Еще біз келіп отырғанда да туған бала деп жазған жазады да. Қайтыс болған бала. Келесі айтпай ма, қайта беріңдер деп. Жоқ, мыңдаған адамның алдында бір хат жолдай алмаған Тоқаев. Біз не үшін оны сыйлауымыз керек? Ол неме келеатыр ма? Келе берсін ол. Немене біз осы сотты көреме екен ол? Бір сотқа қатыспайды ол. Кейінге қалдырдың себебі не? Бұның бәрі заңсыз. Ол соншалықты адам болатын болса, бір жақтан бір хат жолдау керек. Ай, осы хаттардың буына тұрмайды. Қайда емес пе? Тоқтап тұрыңыздар. А оған соттың қатысы не? Түсінген жоқ. Сонда Алматыға президент келсе, сот болмау керек па? Е, соны айтып. Жоқ, сонда. Мен жауап беремін. Мен жауап беремін. Президент кім болсын? Мен дұрыстап жауап беретін адам шақырмын. Шақырш айтсын. Бөлке бөлсеңіз жібермесін. Біз ол жерде бізге басталды. Бағанан бері, бағана айту керек еді. Бесте. Біз бестен бері тұрмыз ғой, мына жер 4:30-дан бері тұрмыз. Бесте сотта. Енді 4:30-дан бері отырмыз. Қазір шықты. Қаншама процесс өтті ғой оларда. Қазір міне болады, қазір болады, кіргіземін деді. Күтіңдер, кіргіземіз деді. Есімде отырғанмыз. Неге басқа? Қараңыз. Қараңыз. Бірақ басқа істер болды ғой жаңа. Тұрып істеп отыр деп жатыр. Біздің алдымызда басқа істерді қарады ғой. Неге оларды да басқа айтамыз? Кешіріңіз, Тоқаев қазір сол судьялармен кездеспекші ма сонда? Енді бүгінгі сотқа келген тірлігіміз міне қандай жауап алғанымыз. Жоқ, енді 10:15-ден бері күтіп отырмыз. Сонда чатта хатшымен байланысқа шығып отырмыз. Күтіңіздер деп айтты ғой. Күтіп отырмыз. Жауапсыз да. Болама деп екі адвокат кіріп шықты. Қазір бір дело бітсе болады, күтіңіздер деді. Сонымен күтіп отырмыз ғой. Мен сағат қазір неше шыққан жауап аламын. Тоқаевтың не қатысы бар? Мен сот 18:45-те тұр. Жоқ, бұл соттың тірлігі жауапсыз болып тұр ғой. Құрметті көрермен, каналға жазылып, бейнені бөлісіп отырыңыздар. Сонымен бірге тәуелсіз журналистиканың дамуы үшін көмек көрсетіп, донат жіберіңіздер. Банк шоттарымызды бейнематериалдың соңына және комментке қалдырдық.